Армысыз қымбатты көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі біздің тақырымымыз перзент сыры деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 872-82. Мен сіздерді бүгінгі студия қонақтарымен таныстыра өтейін. Психолог Сандуғаш Дұрыскелдинова және акушер-гинеколог Ардақ Серікқызы. Студиямыз қош келдіңіздер. Енді жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз перзент зары деп аталады. Жалпы қазіргі уақытта бала көтере алмай жүрген келіншектер көп, иә? Жалпы осыдан 30-40 жылмен салыстырғанда әлде қайда айырмашылық бар, иә? Жалпы айтыңыздаршы, жалпы бедеуліктің себебі неде? Ең бірінші бедеулік деген түсінікке тоқтала кетсек, бедеу неке дегеніміз ер мен әйел адам арасында жыныстық қатынаста қорғалмай бір жыл ішінде жүкті бола алмау. Бұл бізде бедеу неке деген мағынаны білдіреді. Бұл бедеуліктің себебі еркектік және әйелдік жағынан да болуы мүмкін. Ерлер бедеулігі 45% жағдайда кездессе, әйелдер бедеулігі 55% жағдайда кездеседі екен. Жалпы айтыңызшы, жалпы бедеулік деген тұқым қуалай ма, жоқ әлде жүре-жүре пайда болатын жаңағы нәрсе ма? Бедеулік деген ол ғылыми тұрғыда тұқым қуаламайды. Бұл жай ғана миф, аңыз, тұқым қуалайды деген. Бедеулік ол әр жағдайда жеке қарастыру керек. Ол индивидуально дейді. Ол тікелей тұқым қуалайды деген нақты дәлел бізде жоқ. Ал енді жалпы психологиялық тұрғыдан айтып кетіңізші, жалпы бала көтере алмайтын келіншектерге қандай да бір кеңестеріңіз болса, жаңағыдай не істеу керек, иә? Бірден жаңағыдай уайымға салынып кететін келіншектер де бар ғой, иә? Бұл тұрғыда не айтасыз? Әрине бар. Бұл енді тек қана бір әйелге қатысты емес қой. Әр адам болғандықтан жеке тұлға ол кісілердің ойлауы қалай, сол егер де айтып жатады ғой жаңағы бала көтере алмай жүр, бала сүйе алмай жүр, ол кісілердің сол ситуацияға қарауы қандай, қалай қабылдады. Және де сол гинеколог маманның, акушердің, сол әйелді емдеп жатқан отбасының жалпы жұмыс жасап жатқан адамның, врачтың, жаңа дәрігер маманның ол кісілерге сол жағдайды айтуы. Қалай естіртті, қалай айтты. Сол кезде әйел адам оны қалай қабылдады. Кейбір кезде қатты қабылдайды да, болды осы жерден менің өмірім ұрпақ жалғаспайды деп содан көп отбасылар ажырасып та жатады, иә? Көбінесе әйел заттарынан көреді, жаңағы ата-енесі, болмаса туған туысы, қыз баланы, келінді кінәлап жатады. Ол енді екі жақты процесс қой, бала дүниеге келгеннен кейін оның күйеуі бар деген сияқты. Ол екі жақты, ол күйеуінің де тарапынан медицина жағынан да ол қаралады. Әртүрлі дәрігерлерін тек қана бір ғана саламен емес, оның бәрі зерттеледі, қандары, қай жақтан, кімде, қандай проценттермен, жаңағы дәрігер ханым айтып кеткендей, пайыздармен есептелінеді. Сол кезде әйел заттың қаншалықты қабылдауы, өзін қалай сендіре алады, жоқ менің қолымдан келеді, біздің қолымыздан келеді, мен бала сүйе аламын деген өзінің сенімі бұл жерде болып тұр. Жалпы айтып кетіңізші, жалпы мысалы бір баладан кейін екінші баласын ұзақ жылдар көтере алмайтын келіншектер де бар, иә? Бұған себеп не болуы мүмкін? Жалпы бұны ғылыми түрде екінші бедеулік деп атайды. Жалпы бедеулік бізде біріншілік, екіншілік жіктеледі. Және айттым, әйелдік және еркектік. Келесі жіктелу біріншілік, екіншілік. Біріншілік деген ол осы әйел затында осыған дейін бірде бір бала болмаса, ол біріншілік бедеулік. Ал екіншілік дегеніміз, әйел адамда осыған дейін бір бала болған, немесе екеуде болуы мүмкін. Бірақ соңғы бір жыл ішінде тұрақты жыныстық қатынас болып жатыр, сақталмай да жүр жүктіліктен, бірақ бала жоқ. Яғни бұл екіншілік бедеулік. Бұған әкелетін көптеген себептер болуы мүмкін. Сол себептерін атап өтсеңіз жіктеп. Енді жалпы бедеулікке әсер ететін себеп деп айтайын бұны. Ең бірінші себеп бізде эндокриндік себептер. Яғни бұл гормоналды деңгейде бедеулікке әсер ететін факторлар. Бізде әйел адамның ағзасы ерекше. Өйткені репродуктивті қызмет атқару керек олар. Оған әсер ететін жүйе бар. Яғни бізде ми, асты, қыртысы, гипоталамус, гипофиз, ғылыми түрде айтқанда. Осы деңгейдің сатының бір сатысында бұзылыс болса,
гормондар синтезі бұзылса, олардың ара қатынасы бұзылған жағдайда, осындай жағдайларда гормональдық бедеулік болуы мүмкін. Бұл ең бірінші себеп. Ал екінші бізде бедеулікке әкелетін себеп, бұл түтіктік себеп. Түтіктік дегеніміз жатыр түтіктерінің қызметі бұзылады, немесе анатомиялық жағынан өзгерістер болуы мүмкін. Соның салдарынан ұрықтанған аналық жасушасы жатырдың ішкі қабатына түспейді. Бұл бізде түтіктік бедеулік. Үшінші себептің бірі бұл қабыну аурулары. Яғни әйел организмі жас кезінен бастап неше қабыну ауруларына ұшырауы мүмкін. Егер ол дұрыс емделмесе, созылмалы түрге ауысып кетсе, ол тоже бедеулікке әсер етуі мүмкін. Келесі себептер ол иммундық бедеулік деген бар. Ол деген әйел организмде еркектің жұмыртқа жасушасы бөлетін тұқымына, яғни сперматозоидтарға қарсы антиденелер пайда болады. Бұндай жағдайда иммундық бедеулік. Келесі бір түрі бар, анықталмаған түрлер. Ол идиопатиялық бедеулік. Жалпы енді сіз ғылыми түрде айтып өттіңіз, иә? Мысалы, біздің экранның ар жағында отырған көрермендеріміз нақты түсінбеуі мүмкін, иә? Бәрі медицина мамандары емес қой. Жалпы қарапайым тілде, ауызекі тілде түсіндіре кетіңізші, жалпы кеңестер болсын, жаңағы айтқан дүниелеріңізді, түрлері болсын, себептері болсын, неден пайда болады, қалай пайда болады деген сияқты. Енді қысқаша халыққа түсіндіру үшін былай айтуға, ең бірінші гормондар бұзылса, гормондар дегенде бұзылыс болса, бедеулік болуы мүмкін. Екіншісі, біздің жыныс ағзаларымызда бір өзгерістер болса, аурулар, ақаулар болса, сол кезде осы бедеулік болуы мүмкін. Үшіншісі, әртүрлі гинекологиялық жеке ауруларды айта кетуімізге болады. Енді әйелдер жағы білетін шығар, эндометриоз, миома, гиперпластикалық процесстер осылардың салдарынан болуы мүмкін. Одан басқа, әйел мен еркек ұрықтарының сәйкессіздігі нәтижесінде анықталмаған түрлер де бар, әлі күнге дейін дәлелденбеді. Бірақ жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынысы бойынша, олар еркек бедеулігіне әсер ететін 16 себеп, әйел бедеулігіне әсер ететін 22 себепті айтқан. Бірақ ең маңыздылары, мен және атап өттім ғой, осы 5-6-ауы, осы түрлері ең маңызды болып келеді екен. Жалпы айта кетіңізші, жаңа бірінші бала, иә, бірінші бала көтергеннен кейін екінші бала көтерген жаңағы бедеулігі қанша пайызға дейін төмен болады, мысалы біріншіден екіншіге өткен кездегі? Енді екіншілік бедеулік кезінде ол 15-20 пайыз жағдайда кездесуі мүмкін, бірақ ол кезде көтеру мүмкіндігі жоғары болады, себебі ол кісі осыған дейін бала дүниеге келген, баласы бар, аналық сезімі бар. Бұл көбінесе осыған дейінгі бір манипуляциялар жасалуы мүмкін гинекологиялық. Мысалы, операциялар болмаса түсік болуы мүмкін, сол кезінде гинекологиялық манипуляция болған жағдайда соның нәтижесінде дамуы мүмкін. Немесе сыртқы орта факторларды әсер ету мүмкін. Психологиялық стресс, өзінің қоршаған ортасы. Жүктіліктен кейінгі, иә? Жағдайы қандай болады? Жүктіліктен кейінгі, мысалы, асқынулар әсер етуі мүмкін. Жақсы айтып атсыз ғой, жаңа психологиялық тұрғыда да деп, бұған әлі ораламыз. Бізде хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз ба? Қалдарыңыз қалай? Сәлеметсіз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Жақсы. Мен өзім 1982 жыл едім. Соның кейін екінші группа епелесе приступтамын ғой. Соның кейін қазір бала көтеруіме бола ма, соны сұрайын деп едім. Көрермен, рахмет. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Қарабұлақ кент Ескелдің ауданы. Жақсы, жақсы. Ескелді ауданынан Қарабұлақ деген. Иә, көрерменіңіз айтып тұр, иә. Екінші группа мүгедегімін дейді, иә. Эпилепсия бар екен, иә. Бұл кісіде, бұл кісіге бала көтеру үшін ең бірінші гинекологқа және өзінің жергілікті терапевтіне кеңес алу керек. Кеңес алып, тексеріліп, ары қарай көрсеткіш бойынша невропатологқа қажет болса барып, иә. Кеңес алғаннан кейін егер эпилепсиялық статусы соңғы 6 ай немесе 1 жылда болмаса, ауруының симптомы азайған жағдайда, көрсеткіші ғана бойынша, жалпы жағдайы жақсарған жағдайда ғана көтеруге болады. Жалпы мұндай эпилепсия жаңағы мүгедектерге жалпы тәжірибеде бар ма, бала көтеруге болады деген?
егер жалпы жағдайы жақсы болып, эпилепсиялық статусы азайған жағдайда, немесе өте сирек болған жағдайда, сондай жағдайда ғана көтеруге болады. Ал бұндай жағдайда балаға ешқандай жаңағы зиян, ештеңке болмайды, бала сау дүниеге. Яғни, сауығу статусында болған кезде, бұл бақылауда болады ғой. Терапевттің, гинекологтың болады бақылауында, невропатологтың, психиатрдың қажет болып жатса, иә. Жалпы жүктілік ағымы жақсы болса, жүктілігін сақтап, бала дүниеге әкелуге болады. Ал бірақ эпилепсия ауруы өршіп тұрса, айына 2-3 рет, мүмкін одан да көп статусы болса, бұл жағдайда көтеруге болмайды. Өйткені ол өзінің өміріне де зиян, екіншіден болашақ баласының өміріне де зиян болады. Кім кепіл береді осы баланы, осы жүктіліктің аяғына дейін жеткізіп, бұл әйел көтеріп, оны өмірге аман-есен әкеледі деген. Көп рахмет. Қымбатты көрермен, бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі тақырыбымыз перзент зары деп аталады. Өздеріңіздің ой-пікірлеріңізді, сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 87282. Осыны айтып біткенше бізге көрерменіміз хабарласып жатыр екен. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Ұрақтары бір-біріне әйеліне кетіпті, ұрағы бір-біріне сәйкестің бе, бала өмір сұрады ғой, сөйтіп айырап кетіпті, екеуді үйленіп, бірақ екеуді екі адамның балалы шағар болып кетіп. Бұның себебін кетім, бұның білісі. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Я, сұрақты түсіндім. Және естеріңізде ме, айттым ғой, бедеуліктің бір себебі идиопа. Идиопатиялық және тағы бір себебі иммунологиялық бедеуліктен. Қарапайым тілде түсіндіре кетіңіз, идиопатиялық дегеніміз. Иммунологиялық бедеулік дегеніміз әйел мен еркек адамның ұрықтарының сәйкестігі. Яғни әйел организмде еркектің сперматозоидына қарсы антидене пайда болады. Осындай жағдайда бұл кісілер жүкті болып, бала көтере алмайды. Сонда көрермен айтып тұр ғой, иә? Екеуі ажырасып кетті. Ажырасып кетті, бірақ екеуінде екі баладан. Екі жақта жаңағы басқа тұрмысқа шыққан, я басқа отбасында бала пайда болған, я? Сонда осылай бір-біріне сәйкес келмесе, жайдан жай отбасы ажырасып кете береді? Жоқ, ол ажырасып кету керек емес. Егер тексеріліп, қаралып, емделсе, бала болуы мүмкін. Бұл жалпы жиі кездесе ме бізде? Жоқ, өте сирек. 3% ғана кездеседі. Сонда жаңағы отбасын құрмас бұрын ер мен әйел жаңағыдай дәрігерге барып, я, кәдімгідей тексеріліп, я, кеңес алу керек па сонда? Иә, отбасын жоспарлау барысында тексеріліп, кеңес алуға болады. Бұған анализ тапсырама қайтып істейді? Жалпы ең бірінші әйел гинекологқа барады, жалпы тексерістен өтеді. Қажет болса, қосымша тексерулер тағайындылады, мысалы, ультрадыбыстық зерттеу, тағы басқалары. Соған байланысты, ары қарай тактикасы беріледі. Жақсы, рахмет. Дәл қазір біз жаңағы сөзіңізге орай бір сюжет көріп алайық, экранға назар аударсақ. Біз бесігіміз бос қалмасын деген қазақпыз. Халқымыз балалы үйді базарға санап, дүниеге ұрпақ әкелуді, үрім бұтағын жалғастыруды ең үлкен бақытына балаған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ең соңғы жариялаған мәліметіне сүйенсек, әлемде 50 миллионға жуық адам осы бедеулік белсіздік кеселіне ұшыраған екен. Ал қазір бұл сан сөз жоқ артты. Мынау қазіргі кезде неге осы бедеулік, бала көтере алмаушылық өте көбейіп кетті. Оның бірде бір себебі біздің қыз балаға деген күтіміміз, онан кейін біздің жастардың еліктегіш қой. Мынау шетелге, басқа жерлерге еліктеп, өздерін сондай өте ашық, ұстауы, кіндіктерін көрсетіп жүруі, өте жеңіл киінуі, өзінің денсаулығына аса мән бермеуі, осының бәрі айналып келгенде, тұрмысқа шыққаннан кейін, осының бәрі жаңағы бедеулікке алып келеді. Әрине, мынау ерлі-зайыпты адамдар бала күткеннен кейін бәріне барады. Ол дегенмен экодан көрі өздері осы табиғи түрде, өздері үйленгеннен кейін солай бала болып атса, ол нұр үстіне нұр. Мынау эко деген енді қазір шығарған неге байланысты, бір енді қолдан бәрін жасау. Бірақ енді Алла Тағаланың өзі беріп,
өзі жасап, өзі жебеуші не деп айтамыз ғой. Сондықтан ол дәл сондай болмайды. Табиғи ананың құрсағында, әкенің белінен ананың құрсағынан жаралған, жаратушының жаратқан баласындай болмайды әрине. Қазақстандық жұптардың 15-20 пайызы осы кеселмен күресуде. Олай дейтініміз, қосалқы репродуктивті технологиялардың дамуына байланысты, табиғи жолмен дүниеге бала келе алмайтын атаналар жасанды жолмен сәбилі болуда. Бедеулік пен белсіздіктің белең алуына не себеп? Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз перзент зары деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Жалпы енді айтыңызшы, сюжеттен байқағанымыздай, қазіргі кезде бедеулік пен белсіздік жаңағы артып отыр, я статистикаға қарасақ. Жалпы бұның себебі неде, адамның түйсігіне ма, сана сезіміне ма, неге байланысты деп ойлайсыз? Жаңа айтып өткендей, жас буындар, жас қыздардың жүріс тұрысы, олардың салауатты өмір салтына да байланысты. Өзіміздің салтымызға сай, мысалы, жас қызға кіндігіңді ашып жүрме деген сияқты, түнде шашыңды жайма деген сияқты, әр түрлі тиімдеріміз де бар ғой салтта. Сойғанда байланысты ма деп ойлаймын, үйден берген тәрбиеге де байланысты ма деп ойлаймын, ол ер азаматқа да байланысты, жігітке де байланысты, және қыз балаға да байланысты деп ойлаймын. Және де осы жастар, мысалы, менде ғана емес, басқа да емес, бәрімізде таныстар бар, иә, туыстар бар, осы жағдайда жүрген, бала көтере алмай жүрген, өзіміздің құрбыларымызда десек те болады, 10 жылдап көтере алмай, 11-ші жылы, немесе 8-9 жыл жүріп, бармаған жері жоқ, Қытайға да бардық деген көптеген балалар, жаңа қыздар да бар, күйеуімен бірге емделеді, сәйкессіздік болды дейді, немесе бізде ағзамызда бәрі дұрыс, бірақ осындай болмай жатыр, бала сүйе алмай жатырмыз дегенде болады. Оның бәрі әйелге де енді әйел азамат көтергеннен кейін, әйел заты көтергеннен кейін ол кішкентай кезде бір травмалар болады, иә. Психикалық мысалы мүмкін кішкентай кезінде сол туралы бір көріп қалады бір жерден. Қазір әсер етеді. Әсер етуі мүмкін, өйткені кейде фильмдер көрсетіп жатады ғой, жаңағыдай қатты қиналып босанып жатқан әйелдерді, иә. Кішкентай балаларға енді қазір әлеуметтік желілер тіпті ашық десе де болады ғой. Бәрін бала іздеп көруге де болады. Соны да мысалы мүмкін қызығып көреді, мүмкін біреу көріп жатқаннан кейін көріп қалуы да мүмкін. Ол жерде енді тек қана әдемі қылып көрсетпейді, мүмкін бір сондай программа бар шығар бала босандырып жатқан. Соны қатты көңіліне балалық кезде енді ол білмейді ғой көп нәрсені, қатты әсер етіп қалған шығар, миының түбінде жаңа ойында қалып қалған шығар. Ол да бір себеп болады. Және де еркектерге деген, кейде балаға деген, айтып кеттіңіз ғой, жалпы одан арылу үшін не істеу керек? Одан арылу дегеннен кейін жаңа қыз бала келеді ғой, осындай жағдай болғаннан кейін дәрігерлердің бәріне барады, врачтарға барады. Омен қатар сол орталықта барып жүрген, гинекология орталығында болсын, психолог мамандар да отырады ғой. Сол кезде енді ол кісі бер жақпен ғана осы үстіртін, осы жағдайға ғана қарамайды, ол кісілермен әрқайсымен жеке жеке бұрынғы өткен кезіндегі енді бәрі ішіндегі сырын ашық айтып беру деген сөз ғой. Жасырмай айту керек. Дұрыс айтып отырсыз, рахмет. Себебін. Жалпы айтыңызшы, мысалы, бала кезінде көрген, білгенін үлкейген кезде ұмытып қалуы мүмкін, иә, бала? Бірақ сол қандайда бір мидың бір жерінде сақталып қалу... Сақталып қалса, иә, бұған психолог көмектесе ала ма? Не болса, қалай анықтауға болады? Иә, мүмкін ол кісі оны да білмейтін де шығар, иә. Бірақ та көргенін, мысалы, іште бір өпкеренштері де болып болады кейде. Бала кезінде әртүрлі бар ғой, басқа балаларға, немесе қазір бізде тастанды балаларды көп көрсетеді, иә. Болмаса өзі қандай отбасында өмір сүрді, иә, мүмкін жаңағы әке шешенің жылулығын сезінбегенде шығар. Өзінің балалары бар ғой, кейде дүниеге не үшін келдім деген сияқты, ананың мейірімін деген көрмеген шығар, әртүрлі болады ғой. Әртүрлі жағдайлар әсер етеді. Психологтар сол түп тамырын бері алып келіп, сол мәселені шешіп, жаңағы кешіретін зат болса, нәрсе болса, соны кешіру арқылы жан дүниені тазарту ғой. Психологтар көмектеседі барса, иә? Көмектеседі, аха. Дұрыс, рахмет айтып отырғаныңызға. Енді жалпы Ардақ ханым, айтыңызшы,
жалпы жас ерекшеліктер бойынша, я, мысалы, бала көтеру керек, я, 35-тен асқанда жаңағы бала көтеру қиындау болады, я, пайызы төмендеу болады дейді, я, осы жөнде жас ерекшеліктеріне таққанда себептер бар, мысалы, дұрыс тамақтамаудың өзі де жатады, я, жалпы бедеулікке алып келу мүмкін. Ең бірінші, әйелде белсенді репродуктивті осы бала босану жасы 15-тен 49 жасқа деп сынады дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы. Яғни 15-тен 19 жас аралығы бұл жыныстық жетілу кезеңі, ал 19-дан 25-ке дейін бұл ерте репродуктивті кезең, ал 25-тен 35 жас аралығы бұл нағыз қызып тұрған репродуктивті шақ. Яғни бала босанатын нағыз шақ болып есептеледі. Ал 19-бен 35 жастың дейсіз ба? 19-дан 25 ерте репродуктивті кезең. Ал 25-тен 35 жас аралығы бұл нақты қызып тұрған репродуктивті шақ. Ал 35-тен ары қарай бізде 49-ға дейін бұл кеш репродуктивті кезең. Бұл кезде 35 жастан кейін біздің гормональды фонымыз уже нашарлай бастайды. Гормондардың бөлінуі де бәсеңдеу пайда бола бастайды қызметтерінде. И соның салдарынан 35 жастан кейін бала көтеру мүмкіншілігіміз біздің төмендейді. Ал жалпы әйел адамдарды айтып отырсыз ғой, ер азаматтарда қалай? Ер азаматтардың тура осындай жас ерекшелік па оларда да? Осымен енді ер адамдарда осы жаспен сәйкес келеді, жыныстық жас жетілу кезеңдерде. Бірақ енді әйелге қарағанда гормональдық фон ұзағырақ сақталуы мүмкін. Жалпы айтып жатырмыз, я, көбінесе 35-тен асқандар балам жоқ деп атады, я. Мысалы, қазір ерте жаңағы тұрмыс құрып, бала көтере алмай жүрген қыз-келіншектер бар, я. Бұл не себепті? Егер ерте... Мысалы, 20-дан енді асқан, 19-дан енді асқан қыздар мысалы. Я, осындай жаңағы немен етеді? Бұл кезде себеп болуы мүмкін, егер ерте кезінде. Мүмкін әйелдің организм толық жетілген жоқ, жыныстық толық жетілу болмаған жағдайда. 15-тен 19-ға дейін егер ерте тұрмысқа шығады. Бұны дәрігер бірден анықтайды ма? Жоқ, бірден анықтайды деп айта алмаймыз. Себебі алдымен бір жылдың ішінде 12 айда оларда үздіксіз жыныстық қатынас нәтижесінде қорғалмаған. Егер бала болмаған жағдайда олар дәрігерге барады. Тек 35 жастан асқан әйелдер ғана 6 айдан кейін дәрігерге барып тексеріле берсе болады. Бедеулік бар ма, жоқ па? Өйткені бұл оның жасына байланысты. Ал тағы бір себеп гинекологқа ерте баруға. Мүмкін осы әйел затын бір мазалайтын өзінің гинекологиялық ауруы бар шығар. Шағымдары бар шығар, иә? Мүмкін осыған дейін анықталған аурулары бар шығар. Егер осындай жағдайда гинекологқа ертерек барып, емделіп, тексеріле берсе болады. Көп рахмет, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло? Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мен 5 рет бала түсірткен ғой, соның кейін қазір бала көтере алмай жүрмін. Сіздермен хабарласып, соны қалайдан қалай есеріп екенімді түсінейін деп едім. Аха, сіздің жасыңыз нешеде? 38-де. Баласы болған ба? Бар ма? Балаңыз бар ма қазір? Балам 13-те болып, эпилепсия болып, соның кейін неметкенмін ғой. Бір баласы ғана бар, иә? Бір ғана балаңыз бар ғой, иә? Жоқ, балам шетіне кеткен 13 бір айдан кейін 7 ай кезінде жарып алған ғой. Қазір балаңыз жоқ, енді бала көтергіңіз келеді. Иә, қазір балам жоқ, ешқандай балам жоқ. 4-5 рет алдырған, бір рет болған. Түсікті әдейі тастаттыңыз ба, жоқ әлде өздігінен түсіп қалып жатыр ма? Үйленбей тұрып алдырған ғой, соның кейін 2000. Қалғандар өздігінен түскен ба? Рахмет көрермен хабарласқаныңызға, түсінікті. Иә. Айта кетіңізші, көрерменіміз қайта-қайта хабарласты дейді, иә? Біріншісін өз еркімен тастатқан, иә? Қалғандары енді ары қарай көтере алмаушылық қайналған ғой, жүктілікті көтере алмаушылық. Бұл кісі де енді нақты айта алмаймын себебіне де, бірақ жалпы айтуға болады. Жүктілікті, үйреншікті көтере алмаушылық. Себебі бірінші рет аборт, яғни түсік жасатқан кезде мүмкін сапасыз жасалды мекен, иә, мүмкін сол түсіктің салдарынан осы жалпы организмі зардап шегіп, репродуктивті жүйеге әсер ететін ағзалар зардап шекті мекен, соның салдарынан келесі жүктіліктері жатырға бекімей жатыр. Яғни ұрықтан түсіп қалып жатыр. Енді бұл кісі өздігінен алдырып отқан сияқты, иә, жаңағы. Енді нақты анықтау үшін бұл кісі ең бірінші гинекологқа кеңеске барсын.
қажет анализдарын тапсырсын, содан кейін ғана біз нақты айталамыз. Дәрігердің кеңесінен алуға болады. Жалпы айтыңызшы, бір рет түсік жасатқаннан кейін, екінші рез бала көтеру мүмкіншілігі қаншалықты? Бір рет түсік жасатқаннан кейін, екіншілік бала көтеру мүмкіншілігі әрине бар, көтереді де. Қазіргі заманда көп қыз келіншектер ойланбай түсік жасатады. Я мүмкін кейбіреулері отбасылық жағдайына байланысты, я отбасты мекен жастай. Мүмкін кейбіреулері енді арғала себептер көп, айта берсек көп енді себептер. Мысалы, жаңа көрерменіміз хабарласты ғой, жалпы бір рет түсік тастатқаннан кейін, екінші рез көтере алмай қалуы мүмкін ғой. Яғни оған әсер ететін себептер, бірінші рет түсік жасатқаннан кейін жатыр қуысының шырышты қабаты зақымдалуы мүмкін. Соның салдарынан болуы мүмкін. Өйткені ұрықтанады аналық жасуша, бірақ беке алмайды, орын жоқ тұрақтанамай қалады. Одан басқа гормональді фоны бағанаға айттық қой, сонда бұзылыстар болуы мүмкін, соның салдарынан. Сонда мүмкін мүлде түсік тастатуға жаңағы қарсысы ғой, жалпы? Мүлдем түсік тастатуға қарсым деп айта алмаймын. Кеңес бересі ғой, енді біздің көрермендеріміз көріп отыр ғой. Егер медициналық көрсеткіш болса түсік тастатуға, онда тастауға тура, жасатуға тура келеді. Себебі егер ананың өміріне біз артық ұстай алмаймыз баланың өмірін. Жақсы, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Қазір, дәл қазір жарнама, одан кейін біздің арнадан ауыспаңыздар. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біздің тақырыбымыз жалпы перзент сыры деп перзент зары деп аталады. Енді айтыңызшы, жалпы адам қандай жағдайда түсік тастатады, иә? Жалпы ол ана болуға дайын болмаған кезде ме? Жоқ әлде қорыққаннан ба? Немесе өзіне сенімсіздік жаңағы пайда болғаннан ба? Осы жөнінде айтып кетіңізші. Көбінесе себептер әртүрлі ғой. Медицина бойынша және психологиялық адамның ойлауы бойынша. Ол дегеніміз жаңа ата-ана жауапкершілік сезінбейді ғой. Қыз бала болсын, ер бала болсын, жауапкершілік сезінбей тұрады. Сол кезде сондай жағдай болуы мүмкін. Немесе бір рет қана мысалы енді болмай жатыр, иә? Бала сүйе алмай жатыр. Бір жыл болады, немесе бірнеше ай, олар асығыстық жасайды. Қатты паникаға берілетін қыздар болады. Баланы көрсе қатты жақсы көреді, немесе іштей бір қызғаныш сезім болады, неге ода бар, менде жоқ деген сияқты, немесе құрбыларында болады ғой. Бір жылдары бір қатарда тұрмысқа шығады, ол кісілерде бала сүйіп, балалары өсіп жатқан кезде кішкене әйелзаты қатты сол жағдайға беріліп кетеді. Сол берілгеннен кейін ол күні-түні ойлайды ғой. Сол туралы фильм көрсе де ойлайды, бір жерден баласын бала көрсе де ойлайды, біреудің баласын көрсе де. Енді бізде халық болғаннан кейін бала шаға есіктің алдында, жұмысының орнында бәрінде жүреді ғой. Сол кезде жаңа адамның миына қатты сақтап алған ғой. Сол оған қатты зацикулететсең де, мысалы бір нәрсе бір жерім ауырып тұр деген кезде, ауырып жүрмін десең, адам одан сайын жаңағы неге депрессияға түсіп ауыра береді. Кішкене ойын басқа жаққа бұру керек. Мен өзімде де болсын, таныстарымыз бағана айтып кеттім ғой, бәрімізде бар таныстар. Сол кезде мен енді сөйлескенде айтатыным, қатты берілме, басқа ойыңды бөл басқа жаққа депші, кішкене болса да. Өйткені сенде болады, денсаулықтар бәрі жақсы, ешқандай ауытқушылықтар жоқ, жастар енді ғана 20-дан асқан, 21-22, 30-ға келмеген. Сонда жас организм. Бала туралы ойламау керек дейсіз бе? Қатты берілмеу керек жаңағы. Өйткені оқзердің дәрігерлері де айтқан, дендеріңіз сау деген, көп отбасыларда бәрі жақсы, бірақ сол екі жас қатты асығыстық жасайды да, өздері іштерінде жаңағы қорқыныш қой. Бізде осылай жүре берсек болмай қалуы мүмкін деген сияқты бір паника екеуі де жаңағы жағдайды ушықтырып жібереді. Ал ол сол жағдайды мойындау керек қой, мойындап, бірақ біздің қолымыздан келеді деп жаңағы
жібере салсаң, сол ситуацияны, сол кезде орындалады. Аха, сол орындалады. Енді әртүрлі кеңестердің бірі ғой бұның бәрі. Тағы басқа қандай кеңестер бересіз? Қарапайым мысалы. Қарапайым сосын кейде беріп жатады енді жаңағы жақсы сөздер айтыңдар дейді. Бізде бар ғой енді мақалымыз жаны саудың тәні сау дейді. Яғни сіздің жаныңыз іштей тазару керек қой, ойыңызды тазарту керек. Әр жерге барған кезде жаңағы саналы, яғни айқын өзіңіздің ойыңыз болу керек қой, жаңа армандап, неге анада бар, неге мынада жоқ деп біреумен өзін салыстырмау керек. Жақсы, рахмет. Өзіңіздің қандай қалыпта жүрсіз, сол қалыпта жүре беру керек. Тек қана сенім болу керек қой өзің адам үшін. Жақсы, біз бұл тақырыпқа ораламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз. Саламатсыз ба? Мен қояйын деген сұрағым, жасым 33-те. Алматы қаласына қалып, жасым 33-те, 3 балам бар, 2 қыз бір ұлым бар. Енді 4-сін көтере алмай жүрмін. Қанша уақыт болған екен? Қанша уақыт болды көтере алмай жүргеніңізге? 3-ші балам мына 5-ке келеді. 5-ке келеді. Дәрігерге бардыңыз ба? Иә, бардым. Не дейді, себебі неде? Неге мешіне уақыты толып келмейді? Менструальный несі келмейді дұрыс. Цикл дұрыс. Рахмет хабарласқаныңызға. Яғни бұл... Жауап бере кетсеңіз. Иә, 33 жаста екен, иә, науқасымыз. Етеккір циклы дұрыс емес дейді, ретсіз дейді. Енді осыны ары қарай зерттеу керек. Етеккір циклын ретсіздігінің әртүрлі себептері болуы мүмкін. Енді ғылыми тілмен айта берсем, лютеин фазасының жетіспеушілігі, анавуляция, иә, соның барлығын тексерту керек. Ол үшін гинекологқа барып, толығымен қаралып, иә, арнайы гинекологиялық зерттеуден өтіп, ультрадыбыстық зерттеуін жасатып, керек болса гормондарды тапсырып, иә, қажет болса тағы да қосымша зерттеулерді көрсеткіштер бойынша өтіп, керек болып жатса емін қабылдап, яғни орын алмастырушы гормональды терапия ма, енді дәрігердің таңдауы бойынша емін қабылдап, ары қарай тексерілу керек. Мысалы, жалпы етеккірдің циклы бұзылса, бала көтеру мүмкіндігі төмен ғой, иә, сонда? Иә, егер біз тікелей бала көтеруіміз етеккір циклымызға байланысты. Ол дегеніміз, әрбір етеккір циклы сайын бізде аналық жасуша жетіліп отырады. Ал етеккірдің бұзылуы не себепті, қайдан пайда болады? Ол әртүрлі себептер. Ең бірінші қарапайым қоршаған ортадан келетін стресстар, психологиялық стресс, физикалық стресс, одан басқа экология, иә, біздің климат ауыстыруымыз, тамақтандыруға дейін әсер етеді. Киімді айтайықшы, киім жөнінде. Жалпы, мысалы, қазір қыздар жаңағы тырысқан джинсы деп жатамыз, иә, мысалы киеді. Кіндігін ашып жатады, иә. Не болмаса тағы бір жағдай, мысалы, климат ауыстыру бір жақтан бір жаққа көшкенде де оның барлығы әсер етеді ғой, иә. Осы жөнінде кеңірек айтып өтсеңіз. Әсер етеді, енді осы жерде айта кететін, қазақта негізі дұрыс айтқан, қыз балаға кіндігін ашпайды деп, иә, жабыстырып киім кимейді деп. Себебі кіндігін ашып жүрсе, иә, ол суық өтуі мүмкін ішіне, иә. Кіші жамбас қуысына орналасқан біздің жыныс ағзаларымызға суық өту салдарынан қабыну процесі болуы мүмкін. Ал сол қабыну процесі түбінде бізде бесплодия, осы бедеулікке алып келеді. Ал одан басқа жаңағы джинсы дейміз, иә, бала кезінен кидіріп қоямыз, жабыстырып, иә, а біз ойламаймыз ол неге әсер етеді. Ол кіші жамбас қуысында орналасқан біздің ағзалардың қан айналымының дұрыс айналмауына әсер етеді. Қан дұрыс айналмайды, соның салдарынан қызметі де осы орналасқан ағзалардың бұзылуы мүмкін. Ол қызметін дұрыс атқармаса, әрине, ол келешекте бедеулікке әкелуі де мүмкін. Климаттың ауыстыру ол да әсер етеді. Себебі, кезіндегі 30 жылмен, өткен 30 жылмен салыстырсақ, қазіргі жылда, иә, бізде экологиямыз барған сайын нашарлап жатыр. Барлық жерде айтып жатырмыз, иә. Сол себепті де бедеулік көбейіп жатыр. Мүмкін. Мүмкін. Неше түрлі газдар бөлінеді, иә, заводтардан. Одан басқа біз пластик туралы айта кетсек те болады. Пластиктің құрамында адамның организміне кері әсер ететін зат бар. Сондықтан да бізде оңды-солды пластикті қолдана беруге де болмайды. Газды, сусындарды жей беруге де болмайды. Красителдері көп тағамдарды да жей беруге болмайды. Оның барлығы канцерогендер біздің организмге түптің-түбінде зиянын тигізіп жатыр. Рахмет. Дәл қазір біздің редакторларымыз дайындаған бейне сюжетке назар аударсақ, адам өмірінің мәні соңында ізін жалғастырар ұрпағының қалуы.
ал қазақ үшін бауыр еті перзентінен қымбат ешкім жоқ. Әсіресе, дүниеге ыңғайлап келген сәбиге деген ілтипаты ұшан теңіз. Адамның бір қызығы бала деген осы болар. Отбасын құрғаннан кейін, әйел адамның бірден балалы болғысы келетіні қалыпты құбылыс. Өйткені, қыз балада аналық сезім ер адамдардан әлде қайда басым келеді. Сондықтан кейде ерлі зайыптылар 1-2 жыл бала сүйе алмаса, оған бірін-бірі кінәліп жатады. Ұрпақ деген бұл Алланың әрбір адамға беретін үлкен сыйы, жер бетіндегі жақсылықтардың ең үлкені ол салихалы ұрпақ. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның әдемі хадисі бар. Сендер ұрпақ сүйіңдер қияметтің күнінде мен мұсылмандардың көптігіменен жаңағы қуанамын, мақтанатын болатын дейді. Егер бір ата-ананың маңдайына Алла Тағала ұрпақты бермесе, ұрпақ жазбайтын болса дейді, сол берген Алланың үлкен сынағына сабыр етіп Құдайға шүкіршілік ету. Яғни кейде болады отбасында ер адам әйел кісіден көріп атады, әйел кісі ер кісіден көріп атады. Сен себебіңе мысалы мен бала көтере алмай жүрмін немесе сен дүниеге бала келе алмадың жоқ, ондай емес. Бұл жерде ер адамда, әйел адамда кінәлі болмауы мүмкін. Алла Тағала олардың маңдайларына жаңағы ұрпақты дүниеге ұрпақ әкелуді жазбаған болуы мүмкін. Адамдарға дүниеде неше түрлі сынақ болады. Біреуді аурумен сынайды, біреуді жаңағы қиыншылықтармен сынайды, біреуді кедейлікпен сынайды. Пайғамбарлардың 5 қасиеті болады жаңағы. Ізгі, дана, ақылды, парасатты, шыншыл деген сияқты. Сол 5 қасиет менің ұрпағымда бойында болсын, оған да сондай жақсылықтар дарыған жақсы ұрпақ бер деп Құдайдан сұрайды екен. Сондықтан ол міндетті түрде дұға етіп Алладан сұрау керек. Отбасын шаттыққа бөлейтін сәбиі болмағандықтан ерлі зайыптылар көңілдеріне қаяу түсіретіндері жасырын емес. Мамандардың айтуынша, көп жағдайда шаңырақтың шайқалуына жанұяда баланың болмауы ғана емес, екі жастың бірін-бірі түсінісе алмауы да себеп. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз перзент зары деп аталады. Хабарласып, ой бөлістеңіздер. Болат, біздің телефон нөміріміз экранның төменгі жағында жазу отыр. Жалпы енді жаңа сюжеттен де көріп жатырмыз, е? Мысалы, бедеулік деген кезде бірден әйелді жаңағы кінәліп жатады, е? Бұл тек қана әйелдің кінәсі емес. Жалпы ерлердің де жаңағы қазіргі таңда белсіздікке алып кегені бірнеше 40-50% деп жатыр, е? Мысалы, статистика бойынша. Жалпы, сіз айтып кетіңізші, не себепті ерлердің де белсіздігі көбейіп жатыр қазіргі кезде? Және себептерінің екі себеп дедік, әйелдікі, еркектікі. Ер адамда 45 жағдайға дейін ер адам себепші болуы мүмкін бедеулік, бедеунекеге. Бұл кезде ер адам бедеулігіне әсер ететін себептері қысқаша тоқталсақ, жалпы өзінің созылмалы аурулары әсер етуі мүмкін. Жалпы организмдегі, одан басқа әсіресе өзінің жыныстық, ұрпақтық қызметі жағынан аурулары простатит, мысалы келтірсек, спермограмманың құрамының дұрыс болмауы, яғни белсенді спермалардың аз болуы, осының салдарынан да болуы мүмкін. Жалпы гормоналды фонының дұрыс болмауы ер адамның, соның салдарынан да болуы мүмкін. Ер адамның тағы бір айта кететін себебінің бірі зиянды әрекеттері, арақ ішу, темекі шегу, наркотик мүмкін, е, шегу. Осының барлығы еркектің бедеулігіне әсер етуі мүмкін. Мысалы, жаңағы бала көтере алмай жүрсе, бірінші болып әйел адамдар, е, дәрігерге барып, е, қандай да бір оталар жасатып, е, мысалы, өзіне жүгіретті, ал ер азаматтар көбінесе жаңағы дәрігерге баруға кішкене ыңғайсызданады, е. Осы жөнінде кеңес айтып кетсеңіздер, жалпы, ер адамдардан да болып жатыр ғой бұндай жағдай. Белсіздік. Әрбір алтыншы отбасыда ғой осындай бала сүйе алмай жүрген жастарымыз көп. Айтып кеткендей жаңа түсінушілік қой, екі жақты бару керек. Егер де әйелі барған кезде осындай осындай деп жағдайлар, немесе көптеген бір анализ тапсырыңыздар десе, екі адам бірге жауапты ғой. Отбасы бір отбасы болғаннан кейін бірге бару керек. Жауапкершілікті алу керек, әйелді ғана. Ол әйел азамат, әйелдің өзіне де байланысты деп ойлаймын. Жаңа өзін ғана кінәлап кейбірлер айтпай жүреді, жасырып жүреді туыстарынан, жаңағы жағдайдың енді қандай себептер болды. Сол кезде ашық айтылып, көбінесе ашық айтылмай қалады ғой бұл жерде. Жағдайлар отбасы болсын, туған туыс болсын, күйеумен болған кезде ашық сөйлеспегеннен жаңа отбасы айырылысып жатады. Бірге екеуі жауапкершілікті алып, баратын маманға, клиникаға бірге барып, тапсыратын анализдерін тапсырып,
Арарай, белгілі болады. Жалпы бір, менің бір танысым бар еді. Жалпы тұрмысқа шыққанына 10 жылдан асты. 10 жылдан асты, бірақ жаңағы ең алғаш тұрмысқа шыққан кезде өзіме былай деп айтқан дейді. Маған қазір әзірге бала керек емес. Я оқуымды бітіріп алайын, енді жастайынан тұрмысқа шыққан ғой. Оқуымды бітіріп алайын, жаңағыдай жағдайымызды жасап алайын деп жатады, иә. Енді отбасылы болғандарына 10 жылдан асты, бірақ әлі балалары жоқ. Психологияда бұл жалпы дұрыс емес қой жаңағы, иә? Қалай ойлайсыз? Ондай жағдайлар психологияда өте көп. Карьера құрып алайын, жағдайым жасап алайын, маған бала керек емес деп. Сонда бұл өзі іштей ойлап тұр ғой санасына. Сол кезде жаңа программалық қой, программалау деген бар ғой. Сол кезде миына уже соны құйып қойған программалау деп, алдын ала біз жоспарлаймыз ғой нәрсені. Сол кезде де біз адам өмірінде жоспарлады. Менде қазіргі шақта жаз дейді ғой, мысалы, менің үлкен пәтерім бар, менің екі қызым, бір ұлым бар деген сияқты бір. Осы шақта егер де сол нәрсені қаласаң деген сияқты, ол кісі сол кезде жазып қойды да, ол қалпында қалып қалды. Мүмкін содан да әсер етуі мүмкін. Ол кісі сол өз ойымен, психологтың кеңесімен, медик мамандармен, медицина мамандармен. Сонда өзгертуге бола ма, енді ойын ол кісі? Ойын өзгертуге болады, әрине. Психолог мамаға жүгіну керек, жүгінсе. Егер де денсаулығында ешқандай кінәрат болмаса, өзгертуге болады деген ойда. Жалпы сіздерге осындай адамдар келе ме? Денсаулығында ешқандай жаңағы ақауы жоқ, иә, кінәраты жоқ. Жаңағыдай ері де мысалы, иә, ондай дені сау, иә. Әйел де дені сау. Иә, бірақ бала жоқ. Бала жоқ. Бұл бедеуліктің себебі анықталмаған бедеулік деп те атауға болады. Егер әйел адамның да дені сау, ер адамның дені сау, бірақ бала жоқ. Бұл себебі анықталмаған бедеуліктің бір түрі. Ондай жағдай қазір көп, өте көп. Бармаған жері жоқ, шетелге де барады. Сосын ЭКО-ға жүгініп жатады ғой. Осы себептерден ол кісілер жаңағы ЭКО-ға жүгініп жатады. Өйткені белгісіз. Аха, біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалыпты. Жалпы қорытындыласа хабарымызды. Өзіңіз бір екі ауыз сөз айтыңызшы, жалпы дәрігер ретінде, акушер-гинеколог ретінде кеңес. Ең бірінші айта кетейін, әйел қауымына, егер сіздер бала болмай жатса, белгілі бір уақытта аралығында, мойымаңыздар, дәрігерлерге барыңыздар, кеңес алыңыздар, толық тексеріс өтіңіздер, жолдасыңызбен бірге барып тексеріңіздер. Себебі еркектік бедеулікті жоққа шығарғаннан кейін ғана әйел адамды толықтай жан жақты тексеруге жіберуге болады. Себебі әйел адамды да бет албатты тексерістерге жібере бере алмаймыз. Себебі оның да өзінің зардаптары кейін болуы мүмкін. Сондықтан қорықпаңыздар, айта кететін салауатты өмір салтын ұстаныңыздар, зиянды әдеттен аулақ болыңыздар. Сонда жаңағыдай бәрі жақсы болады. Бәрі жақсы болады. Ал өзіңіз психолог ретінде Сандуғаш ханым кеңесіңізді айта кетсеңіз. Жақсы болу керек қой. Әр баланың өзіне себесі бар, иә. Жаңа теологтарда бізде дін маманы айтып кеткендей, сенім жақсы болу керек. Алладан сұрау керек. Дұғада сенімде, яғни сеніміңіз мықты болу керек қой. Жалпы ішкі жан дүниеңіз. Ішкі жан дүниеңізден бірлесе отырып, ешқашан үмітті жоғалтпау керек. Енді айтады ғой, дені сау ұрпақ, дені сау ұлт дейміз ғой. Сондықтан бала кезінен бастап қызға қырық үйден тыю деп дұрыстап қарап, қыз баланы бақылап, денсаулығында барлық тұрғыдан қыз баланы бақылап, бағдар, бағыт-бағдар беріп отырса, жақсы күтініп отырса қыз балалар, иә, әсіресе. Онда бедеуліктің де алдын алуға бір себебін тигіземіз. Көп рахмет бүгінгі студиямызға келіп, осындай әдемі әңгіме, мазмұнды әңгіме айтқандарыңызға. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды осымен аяқтаймыз. Ертең дәл осы уақытта мен өздеріңізбен қайта қауышамын. Сау болыңыздар.